Қожа ханның түсін жоруы. Бірде хан түс көреді. Түсінде бір есекті екі қасқыр талап жатса керек. Әрі ойлап, бері ойлап, түсін өзі жори алмаған соң, хан дереу Қожа Насырды шақыртады. «Осындай бір түс көрдім, жорып бер», дейді хан. Қожа табанда ойланбастан, «Тақсырай, соған мың жетпеді ме? Екі қасқыр, екі өзірің, ал ана талап жатқан өзің ғой», депті. Қожа мен би. Бірде қожа мен бір бай екеуі дауласып, биге жүгініске келеді. Қожа қойына тығып, бір жұдырықтай тас ала келсе керек. Жүгініске отырғанда биге қарай қойнын ымдап көрсетіп қояды. Би қожаның қойнындағы алтын екен деп, «Сен байды маған жығып берсең, мына алтынды саған беремін», деп отыр екен деп ойлады. Сөйдеді де, билікті қожаның пайдасына шешеді. Бай кеткен соң би қожаны шақырып алып, «Ал, әлгі беретініңді берсеңші», дейді. Сонда қожа, «Алда жалда мені байға жығып берсең, бір берейін деп ала келіп едім», деп қойыннан жұдырықтай тасты алып көрсетіпті. Басқа пәле тілден. Бірде ерігіп отырған хан қожадан, «Басқа пәле неден?» деп сұрайды. «Тақсыр, басқа пәле тілден», дейді қожа. «Жоқ, білмедің», деп хан қожамен дауласа кетеді. Екеуі ұзақ керісетті. Қожаның дұрыс сөзін хан теріске шығара береді. Әбден ыза болған қожа, «Өй, өзің сөз түсінбейтін менің көгесегім сияқты бір сумы екенсің», дейді. Әрине, көгесек, сумы деген ауыр сөздерді есту ханға оңай ма? Табанда қаһарына мініп, «Мынаны дарғасыңдар», деп әмір етеді. Жалаңдаған жендеттер тап бергенде зәресі кеткен қожа, «Дәт тақсыр, мен жаңа ғана сізге басқа пәле тілден деп айтпадым ба? Көзіңіз енді жеткен болар», депті. Сөзден жеңілген хан Қожа Насырды босатып қоя берсе керек. Же ішегім же. Қожаны біреу қонаққа шақырады. Қожа ескі киімдерін киіп барады. Бірақ оған қонақ екен деп ешкім назар аудармайды. Мұны сезген ол жайлап шығып кетіп, жаңа асыл киімдерін киіп, үстіне ішік жамылып қайтадан келеді. Қожаны жұрт анадайдан қарсы алып, қошеметтеп төрге апарып отырғызады. Үй иесі дастархандағы тәтті дәмді тағамдарды нұсқап, «Қожеке, дәм алыңыз, дәм алыңыз», деп жік жаппары болады. Сонда қожа ішігінің жеңін дастарханға тегізіп, «Же, жеңім, же», дейді. Өзге қонақтар таңырқап қарап, «Қожеке, мұныңыз не?» деп сұрайды. Сонда қожа, «Сый құрмет маған емес, менің ішегіме көрсетіліп отыр ғой. Сондықтан тәтті дәмді тағамды да сол ішік жесін», депті. Қожаның түс жоруы. Бір патшаның түсінде барлық түсі түсіп қалса керек. Патша таңертең түс жорығышын шақыртып алып, түнде көрген түсін айтады. «Патшам шындықты айтпай, бүгін қала алмаймын», дейді түс жорығыш. «Бала шағаң, үрім бұтақ, зәузатың өзіңнен бұрын дүние салады екен». Патшаның түсін жамандыққа жорыған пақыр шал дарға асылады. Кейіннен бірде қожамен кездесіп, «Патша,
менің ғажап түсімнің мәнісін бәлкім сен ашып берерсің, деп өтінеді. Айтайын тақсыр, дейді қожа салған жерден. Жақсы түс көрсің, сен балашағыңнан үрім бұтақ зәузатыңның бәрінен де ұзақ жасайды екенсің. Көңілі жай тапқан патша қожаға мол сый-сияпат көрсетіпті.